Мына екеуміз жүргенде ұрысып қаламыз ба, төбелесіп қаламыз ба деп қорқамыз. Кішкене жастарымыз жақын ғой. Екеуміз төбелеспейміз. Ал мынау бірақ мен бұл кісіні қатты жақсы көремін. Өзіме жасы жақын. Жақсы көрмей көрші. Әнекей. Бұл кісінің Қарашаш біледі. Біледі, әбден біледі. Қазақстан мектебінде Алматыда 40 жыл редактор болған кісі. 40 жыл емес, 25 жыл. Енді 25 жыл жарайды. Одан кейін басқа не десе, кішкене қосуға болады ғой. 4 жыл орынбасар, сонда 29 жыл. Иә. Бүкіл Алматының халқы бұны жаман үйретіп жіберген, бүйтіп әлгі алматылықтар кішкене кісіні бүйтіп жүр. Содан елді сөйлеткізбей бетінен алып әшейін. Сол екеуміз сыйыспаймыз кей кезде. Жоқ, Сол ал енді сөз жоқ. мен момынмын, түзетіп тұрмын. Тура, өте момын. Ал, сөйле. Мен негізі өте момын адаммын. Ал, Ол Гүлбаршын айта береді ғой енді 40 жыл деген не өтірік қой енді. Оны түзеуім керек қой Қарашаш. Иә, 25 жыл болдым бас редактор, 4 жыл орынбасар, сонда 29 жыл. 40 жыл деген енді асырып мақтап жіберді. Есіңізде ме? Сіз мені сұрап келдіңіз журналға. Иә. Білесіз бе? Білем. Атым Сайраш. Гүлбаршынның 85-і құтты болсын бәрімізге. Ол журналистер әлде Қарашаштың сөйлейтін сөзі бар. Қарашаш дұрыс, егемен Қазақстаннан өзіңді жазған. Және Қарашаштың ол Қарашаш Тоқсанбай дегеннің қазір өзіміз жол береміз. Айналайын жол береміз. Атым Сайраш. Фамилиям Әбіш қызы. Қарапайым қазақтың қызымын. Гүлбаршынды керемет сыйлаймын. Гүлбаршын сияқты батыр емеспін. ой, бұрмайды. Гүлбаршын өте батыр адам. 4-5 тіл біледі дейді ғой сізде, иә? Бірнеше тіл біледі дейді ғой. Қасиеттері білетін шығар енді. Жасымыз жақын ғой. 85-і құтты болсын. Мен 82-ге аттадым, Құдайға тәубә. Ал 85-і бәрімізге жұғысты болсын. Ал өзіңі 85 жүзіңнің табалдырғы болсын. Әмин. 85-те жүздің табалдырғына шығатын бол. Соның арғарай 5 саты шықса өзі 100 болады. 85 бәрімізге жұғысты болсын. Мысалы үшін мен ойлайым Қарашаш. Құдай-ау қандай тамаша 85-ке келіп тұрған деген. Әдемі қандай. Әр секенде қайда деп жүрім әлгі. Гүлбаршын қайда деп. Құдайға тәубә. Гүлбаршын батыр адам. Гүлбаршын батыр адам. Гүлбаршын өзінің сөзін сөйлейтін адам. Ағайын туысқа сыйлы құрметті адам. Ең бастысы сол жақсылығының ең мақтысы Алла тағала беріп бүгін 85-ке келтіріп тұр. 85 дегенде өзің ойлаңдаршы. 40 қамал бұзатын жас дейді. 50 ердің жасы дейді. 60-қа толғаннан ақыл сұра дейді. 70 кемел жас дейді. 70-те адам ақылының бәрі толып, істейтін қызметін атқарып, бәрі 70-те көретінін көріп, 80 қарттықтың алды дейді. Міне 80-нің жуан қарттықтың жуан алдына келіп тұр. 85 ортасы дейге, ортасы. Аттап тұрған мен екен бай. Сондықтан Құдайға тәубә. Кәкімбек Салықып деген Жезқазғанның керемет ақыны бар. Жылжида қу айдында, жылжымайды деп келетін әнінде біреу ерте, біреу кеш бір құлайды, бірге жүрген күндерді сыйлайықшы дейді. Біреуде бар болады, біреуде жоқ болады. Жас дегеннің өзі келген сайын адамның жақсылығы көріне береді, ашыла береді. Дүкеннен барып алатын жаңа киім сияқты ұнатып, алатын өзіңе бір ортаның өзі жас келген сайын адам бірін-бірі жақсы көре береді. Ұнатпау деген болмайды. Тек жақсы көру болады. Сондықтан жақсы көру. Мен қанша 85-ке келдім дегеніңмен
адамға қазір арқасы жылы болу керек екен. Денсаулықтың мықтысы аяқ пен арқада. Сондықтан да мен өзім тығып жүрген бір керемет, екі жағы бірдей жамылатын жылтырдың үстіне жаба берейін. Жап енді. Шашы ғой, міне. Жақсы тілекпен келген нәрсенің барлығы Иә. қымбат. Жаңа бергі дорбасына сал. Бердім. Ал жақсы рахмет. Той құтты болсын бәрімізге, жұғысты болсын.